Әже, олар бізді неге тастап кетті? Біз онда шуламай, тыныш отыратын едік қой. Киіміміз де жап-жаңа. Тойға барсақ, қызық болатын еді ғой. Ақылыңнан айналайын. Кейін сен үлкен, ақылды жігіт боласың. Жақсы әйел аласың. Сонда аман болсақ екеуміз тойдың ең төрінде отыратын боламыз. Е? Әмина көрінбейді ғой. Қайда өзі? Мамаша ауырып қалған екен, мазасы болмай. Ауылдан келе алмай қалды. Балаңды сен сыйламасаң, басқалар қайтсын. Мінекей, мынау сенің той анаң. Жұмақтың кілті аналардың аяғының астында екенін есіңнен шығарма.